Қалжан Жұмабай. Шын хакім сөзін асыл баға жетпес. Шын хакім сөзін асыл баға жетпес. Бір сөзін мың жыл жүрсе, дәмі кетпес. Қарадан хакім болған сендей жанды дүние қолын жайып енді күтпес. Тыныш ұйықта, қабірінде уайым жеме. Қор болды қайран сөзім босқа деме. Артында қазақтың жас балалары сөзіңді көсем қылып жүрер жеңге. Ай, жыл өтер, дүние көшін тартар, өлтіріп талай жанды жүгін артар. Көз ашып, жұрттың ояу болған сайын, хакім ата, тыныш бол, қадірін артар. Жүрген жанның артында ізі қалар, етікші өлсе, балғамен бізі қалар. Бір бай өлсе, төрт түлік малы қалар, жүйрік өлсе, артында сөзі қалар. Сұм дүние сылаң беріп көктем өтер, сау қалғанның көбісі ертең бітер. Тоқтамас дүниенің дөңгелегі, жүйріктің айтқан сөзі көпке кетер.